for the main event of the evening. Ladies and gentlemen, please welcome to the ring two challengers. To the red corner of the ring, Windeye the boxer, presenting Mexico, Jose Macias Enriquez. Please welcome his opponent, fighting out the blue corner, representing Aqtobe, Kazakhstan, Karsalinstar, Rai Sichana. And please rise for the national anthem of Mexico. Thank you very much. And now, ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Republic of Kazakhstan. Gentlemen, MTK Kazakhstan and head of this company, Mr. Askar Salikbaev, in association with MTK Global Top Rank, proudly glad to present the main event of the evening on ESPN Plus in America, Canada, and on IFL TV worldwide. Ladies and gentlemen, this is a 10 round of boxing for WBO US World Championship in Super Lightweight Division. This evening is sanctioned by Professional Boxing Commission of Republic of Kazakhstan and sponsored by Academy of Logistics and Transport, ALT, Round 10, Buka, Gold Sapa. Ladies and gentlemen, and supervisor tonight, Mariam Muhammadjan. Ringside judges, Din Muhammad Abaykhan, Baurjan Iskakov, Yerbol Nurushev, and referee charge the action, Paul Tuzinda. Ladies and gentlemen, we are ready!
Please let me introduce two challengers for this title. Introducing you first and fighting out the red corner. Professional record of the boxer, 15 wins, no losses, 2 draws, 7 wins coming by way of knockout. Damaso Cavalleros, bienvenida al representante de Monterrey, Mexico. Please welcome José Macías Enrique. Ladies and gentlemen, introducing his opponent fighting out the blue corner. Professional record of the boxer is perfect one. 9 wins, no losses. 6 wins coming by way of knockout. Fighting out the Ахтөбе, Казахстан. Қарсалыңыздар, Рай Сичана! Referee Paul Tuzinda, final instruction to boxers. Gentlemen, you are professional boxers. You know the rules of professional boxing. You have to obey my commands at all times. You have to protect yourself at all times. You shake hands. I wish you the best. Итак, центральный поединок сегодняшнего вечера бокса. MTK Fight Night от менеджмента MTK Казахстан. Титульный бой за звание молодежного чемпиона мира WBO в первом полусреднем весе 140 фунтов или 63,5 килограмма. Из далекой Мексики приехал в Алматы боксер Хосе Масиас Энрикес. Он в таком таких золотисто-черных трусах и в боксерках такого ядовито-зеленого цвета, и его соперник актюбинец Рай Сейджанов в красных трусах и красных боксерках. Бой будет продолжаться 10 раундов максимум, может быть, закончится досрочно, как и большинство боев сегодняшнего вечера. Но соперник у Сейджанова очень серьезный. Хосе Масиас Энрикес из города Монтеррей. Ну, поскольку оспаривают молодежный пояс, то оба спортсмена достаточно молоды. Мексиканцу 22 года и Сейджанов чуть постарше, 23. Энрикес по прозвищу Невероятный проводит на ринге уже 18-й бой. 15 он выиграл. И еще в двух была зафиксирована ничья. То есть ни разу еще на профессиональном ринге мексиканский боксер не проигрывал. А дебютировал еще в ноябре 2016 года. Вообще все свои бои мексиканец проводил дома с местными боксерами, со своими соотечественниками. Но вот последний бой у него был в Канаде против местного канадского боксера 18 декабря прошлого года. Он проходил, и соперником был канадец по фамилии Лавиолет. Тот бой завершился победой мексиканского боксера. Причем бой продолжался все 10 раундов, но преимущество Энрикеса было очевидным, и все судьи тогда отдали ему победу. Что касается Рая Сейджанова, то он проводит на ринге свой 10-й бой. 9 предыдущих он выиграл, из них 6 нокаутом. И в рейтинге BoxRec Сейджанов занимает 237 место, это в мире, а в республике в этой весовой категории 5-й. Но оба боксера достаточно активно начали этот бой. В обороне не отсиживаются, много бьют. В первую очередь это касается мексиканца. И первый раунд был таким достаточно насыщенным, но в какой-то степени еще и разогревочно-проверочным. В общем, боксеры познакомились друг с другом уже не по видео, а на ринге. И я думаю, что со второго или с третьего раунда уже приступят к еще более активным действиям. Los upper, y luego el gancho al cuerpo. O gancho y upper por dentro.
al mismo ritmo, el vato no sabe qué hacer. O sea, no pega. Más o menos, güey. Entonces, hay que estar más vivo, que no bates la mano porque te agarra con los pinches voladitos. ¿Estás de acuerdo? Sí. Pero al mismo volumen de golpes, moviendo tu cintura, entrando hueco, paz y otra vez. De repente tira el golpe y la derecha por fuera con todo tu huevo. Y remata mi recuerdo. ¿Ok? ¿Cómo te sientes de ahí? Bien. ¿Bien? Bueno, vamos a ir trabajando. Vamos a ir trabajando. Hay que ganar los ramos, güey. Es que tú ganaste. Hay que seguir trabajando. ¿Ok? Құрмет көрермендер, бүгінгі күннің басты жекпе-жегінде тамашылап отырмыз. Әлем чемпиондық атақты сарапқа салып жатқан шаршылаңда Рай Сейтжанов пен Хосе Энрике, мексикалық боксшы. Мексика мен міне қазақ боксы. Қазақ стилі дейміз ба, мексикалық стилмен. Канело мен Мунгуяның ізбасары мен Жәнібек Әлімханұлының жолын жалғастырып келе жатқан. Енді Жәнібек тәрі бокста жүр ғой дегенмен де міне Жәнібектің інісі мен Канелоның інісі айқасып жатыр десек болатын шығар. Шаршылаңда қазір екеуі де көріп отырсыздар, осал емес, өте мықты. Мексикалық боксшылардың төзімді келетіні, жылдам келетіні жасырын емес, көріп біліп жүрміз. Жалпы осы мексикалық бокс фанаттарының болашағынан зор үміт күтіп жүрген жігіттердің бірі осы Хосе Энрике десек қателесе қоймаспыз, өйткені бұған дейін 15 жекпе-жек өткізіп әлі жеңілістің ашы дәмін татпаған Рай да осал емес. Рай 9 жекпе-жек өткізіп 9-ында да жеңіске жеткен болады, бірақ бүгін Райға жеңістің оңайшылықпен келмейтіні белгілі. Мексикалық боксшымен бірден алғашқы нөмірде бірінші нөмір болып жұдырықтасуда, ал бұл Райдың оң жамбасына келе бермейді, өйткені Рай шегініп емес, көбіне алға жылжып жүріп жұдырықтасатын еді бұған дейін, ал қазір міне артқа шегінуге мәжбүр, өйткені мексикалық боксшының қарқыны күшті. Ал дәл қазір Хосе Энрикемен ашық айқасқа баруға болмайды, оны Рай тәжірибелі жақсы біледі, сондықтан да қазір шегініп жүріп, қорғана жүріп міне өз жоспарын жүзеге асыруға тырысуда. Тіпті бірінші раундта Райдың мұрны қанап кеткенін де көріп қалдық, бірақ қазір қан тоқтаған секілді. Ең бастысы қазір жарақат ауыр болмаса дейміз, өйткені жарақат кейде еркін көсілуге кедергісін тигізетіні белгілі спортшыға. Егер сынып мұрны сынып кетіп жатқан жағдайда, қабағы жарылып кеткен жағдайда көбіне спортшылар не қазір Райдың алыстан ғана көріп отырмыз, енді қабағы сынып кеткен ба, көзі жұмылып бара жатқан секілді көрінеді бізге. Әрине кеденді айтамыз ғой, лас жұдырықтасатын боксшылар да бар. Еңкейіп жүріп ана Пол Тузенбе басыңды көтер деп қазір бір емес бірнеше рет ескерту жасады. Көрдіңіздер, мексикалық боксшыға басты басып алады да міне алға қарай ұмтыла береді. Ал баспен соққы жасағаннан кейін боксшының қарсыласының жарақат алып қалуы әбден мүмкін. Міне Райға қазір сондықтан да сақ болған жөн, оны енді жақсы біледі. Қазір оң жақ көзі жұмылып бара жатқандай көрінеді Райдың. Рай осы жекпе-жекке шығу үшін біраз салмақ қолағанын да естірек, 63 келіге дейінгі салмақты қазір боксшы жұдырықтасуда. Ал салмақ қуған енді жекпе-жек алдында оңай емес спортшыларға, біраз әлсіреп те қалады, біраз күш сарқылып кетеді. Сондықтан міне қазір қорғана жүріп қашып барып тура соққысымен әдемі күтіп алды, бірақ мексикалық боксшы да бір тынбайды, көріп отырсыздар. Шаршылаң дайындалдыра жүріп біраз соққысын дарытып алды. Енді бағанан бері айтып отырмыз ғой, көргенімізді айтамыз деп. Енді бұл раундта сәл ғана басымдылықпен мексикалық боксшы қарсыласына қарағанда, Райға қарағанда біраз соққы жұмсап үлгерді, оны мойындау керек. Рай да қорғана жүріп қарымта шабуылдардан күтіп ала білді керемет соққыларымен, бірақ енді басым көпшілігінде қарсыласының соққысын жіберіп алды. Бапкерлер мұқият қазір тапсырма беруде. Екінші раунд осылайша аяқталды, енді үшінші раунд. Бұл жекпе-жек 10 раундқа жоспарланған болатын. Шешуші кездесу осы жарыс күніндегі жарыстың тұздығына баланған кездесу бұл жекпе-жектер. Ендеше көреміз қазір алдағы уақытта. Начинается третий раунд. Напомню, что бой 10-раундовый, бой титульный.
за звание молодежного чемпиона мира по версии WBO в первом полусреднем весе. И этот пояс оспаривает наш непобедимый боксер Райсиджанов из Актобе. Но соперник очень у него серьезный и очень бьющий соперник. Вот он из тех боксеров той мексиканской школы бокса, да и вообще американской, которые очень-очень много бьют. Ну, пока сил, конечно, есть. И первые два раунда Энрикес, ну, просто очень и очень был агрессивным. Сейджанов, ну, не сказал бы, что уже подобрал ключи к мексиканцу, но подбирает. Я надеюсь, что найдет он возможность нанести мексиканцу серию ощутимых ударов, которые перевесят бой, чашу боя в его пользу, в пользу нашего боксера. Клинчуют спортсмены. Здесь каждый считает, что виноват соперник. Мексиканец уходит в глухую оборону. И вот так, подняв перчатки, закрывая голову, сближается Сейджан. Он там в ближнем бою уже боксер. В принципе, та же тактика сейчас и у нашего боксера. Поэтому они больше сейчас походят на двух людей, которые, согнувшись и склонив голову, просто сталкиваются лбами друг с другом. И там в ближнем бою пытается нанести удары конкурентам. Это уже не в первый раз. Рефери в ринге призывает обоих спортсменов все-таки боксировать не с опущенной головой. Потому что работать с опущенной головой запрещено. Этим можно нанести травму сопернику. Хорошую серию проводит мексиканец. Прижимает канатом нашего боксера. Пока в этом раунде все-таки преимущество у нашего гостя. Еще левый прямой проходит у Энрикеса. Промахивается Сейджанов. Нехорошие предчувствия по третьему раунду. Но все может измениться после следующего перерыва. Рай мен мексикал боксы арасындағы жекпе-жек жалғасуда. Я қазір барша қазақ жанкүйерлері Райға тақын қысып отырғаны түсінікті. Қандай күйде отырғаны да көрермендерді қазір айтпасақ та белгілі. Тіпті өзіміз қазір де рингтің жақын бұрышында осы жекпе-жекті көріп отырып біраз толқып отырған жайымыз бар. Енді жаңа үзіліс кезінде Райға қасына бауыры келіп тұр. Рахатта біраз ақылын айтып бауырына қолдау білдіріп жатыр. Рахаттың да қандай күйде екенін енді сезіп біліп отырмыз. Өйткені мексикалық боксшының міне қарқыны күшеймесе бәсеңдер емес. Мүлде басқаша стильде көріп отырсыңдар. Еңкейі болатты. Міне не өзі ұрғызбайды, қарсыласын да көп ұрғызбайды. Және әрқашанда қорғанысы мығым. Және шабуылда ширақ.
Енді жасыратын жоқ, Рай шаршап қалғандай көрінген. Жаңа раунд соңына қарай, енді қазір үзіліс кезінде біраз тынығып алды. Бапкердің ақыл кеңесін тыңдады. Енді қандай нәтиже шығарарын көреміз. Біраз соққыны жіберіп алды, енді тұрып қалмау керек бір орында. Міне бір жерінде қазір тұрып қалу, ең басы аяққа жұмыс жасап, міне оңға солға қашып кеткен дұрыс. Оң жақ қабақ сып кеткенін де көріп отырсыздар. Райдың ол да біраз кедергісін тигізеді дегенді айттық, кез келген жарақат. Міне енді әдемі қазір сол қолмен құлақ шекеден әдемі апперкот соққысын өткізді Арай. Бірден енді неге оң жаққа сол жаққа шығып кетпейді? Енді ауызбен айтуға әрине бізге жеңіл болып көріп отырғаннан кейін. Өте әккі қарсылас, айтып отырмын, дәл жеңілістің ащы дәмін татып көрмеген. Тағы да міне апперкот соққылы Райдың дөп дейді, бірақ өзі де міне жіберіп жатыр соққыларда. Ең басы сол соққы бағыттағаннан кейін оң жаққа сол жаққа сытылып шығып кетсе ғой. Қазір міне тағы да жіберіп алды. Міне мексикалық боксшы қарқынын үдеп барады. Тоқтатудың бір жолы міне осылай клинчқа бару ол да дұрыс негізі. Әлі алда 6 раунд бар, сондықтан мүмкін алдағы раундтарда мексикалық боксшы да енді бағанағындай емес, енді қара терге түсіп қазір міне қалжырап бара жатыр. Міне тамаша, қазір оң қолмен дәл тиді соққысы. Райдың тағы бір раунд артта қалып бара жатыр. Міне жоқ, алғашқы раундқа қарағанда қазір бұл раундтың соңына дейін Рай оңды солды соққысын жұмсаған жоқ. Сауатты жұмсады, сәті келгенде жұмсады. Сондықтан енді алдағы уақытта дәл осы білгеннен жаңылмай, қазір тағы да жылдамырақ қозғалып соққыларын дөп тигізіп жатса, өйткені алғашқы раундтардағы ұпай санынан есептейтін болса, қазір мексикалық боксшы алда тұр. Сондықтан Райға енді жинақылық танытып қайтадан таразы басын өзіне аударуы керек. Ал мексикалық боксшы да біледі қай жақтан ұру керек екенін. Ал Райдың қабағы ісіп кеткенін байқады, оң жақ қабағы. Көбіне соққыны сол оң жақ қабақтан ғана көздеп отыр. Міне тұрып қалмау керек. Итак, пятый раунд боя между Раем Сейджановым и Энрикесом. И вот так он начинается неожиданно. Опускается на одно колено мексиканец. Получил неприятный удар. Но это не такой удар, после которого нужно открывать счет и фиксировать нокдаун. Бой продолжается. Самый, наверное, тяжелый бой в профессиональной карьере у Сейджанова. Напомню, что наш боксер дебютировал на профессиональном ринге 12 октября 2019 года. В Алматы встречался он с боксером из Таиланда, Синамом Тхоя Цаком. Выиграл в том бою в 4 раундах. Ну, бой был 4-раундовый. И вот все 4 раунда затратил Сейджанов. Далее был бой против азербайджанца Рамиза Мамадова. И тоже 4-раундовый. Все 4 раунда пришлось задействовать Сейджанову. Но это вот было в начале его карьеры. И Талгат Бертлиуов продержался все 6 раундов. Но каждый раз Сейджанов побеждал единогласным решением судей. Так, у мексиканца по-прежнему проблемы. Все никак не придет в себя. Сейджанов ждет в нейтральном углу ринга.
И продолжается поединок. Иксакани снова бьет очень сильно. Сиджанов отвечает по корпусу в ближнем бою. Ну, закончу я про Рая Сиджанова. Вот первые его три боя были одержаны. Первые три победы были одержаны по истечении всех раундов. А вот затем начались уже досрочные победы. Там и в первом раунде, и во втором, и в третьем. И последний бой против Мансура Абдумаматова из Узбекистана в декабре прошлого года. Сиджанов завершил нокаутом в четвертом раунде. В общем, вроде бы с каждым боем, набираясь опыта, Сиджанов все увереннее и увереннее побеждал. Но сегодня мексиканец, конечно, здесь нужно отдать ему должное. Ну и с другой стороны, соперники-то у Сиджанова были либо те, кто только начинает свою профессиональную карьеру, либо те, кто провел много боев, но при этом имеет много поражений. Тот же чех Евгений Вазим до боя с Сиджановым провел 21 поединок, 9 выиграл и 12 проиграл. Ну и примерно та же ситуация, наверное, и с Абдумаматовым из Узбекистана, последним соперником Сиджанова. 11 боев, 6 побед, 5 поражений. То есть были боксеры не самого, скажем так, высокого уровня. А вот Энрикес — это совсем иная история. И мы с вами это видим в ринге, что к такому мексиканцу, Энрикесу Сиджанову, привыкать довольно сложно. Снова в ближнем бою. Большую часть боя, наверное, 70% времени боксеры проводят именно в ближнем бою. Последние секунды пятого раунда. Сиджанову хотелось, чтобы поактивнее он был. За счет... Ну, Сиджанов чуть повыше, так визуально, во всяком случае, хотелось бы, чтобы он пытался со средней дистанции атаковать. Но мексиканец очень, очень хороший бой проводит. 5 раундов позади. И, ну, вы знаете, мне кажется, что все-таки мексиканец выглядит пока получше, чем Сиджанов. Алтыншы раунд. Рай Сейтжанов пен Хосе Энрик арасындағы жекпе-жектің. Бесінші раундта енді қарсыластар терезесі тең өнер көрсетті деуге келетін шығар. Өйткені алма кезек соққа қалмасты. Байқап отырмыз, мексикалық бұлғар ұлғап шебері Райдың еркін көсуіне мүмкіндік беріп тұрған жоқ. Ешқандай еңкейіп алады. Дәл осы кезде Райға апперкот соққыларды әрине өте қажет. Енді оны бапкерлерді айтып отыр. Қабы үзіліс кезінде еңкейіп алған кезде ектің астын әрине бір керемет соққы берсе, кішкене тік жүретін еді. Енді қазір жинаққа Рай міне осылай қолды түсірмеу керек. Көбіне қорғанысты кейде ұмыт қалдырып жатады міне. Міне алма кезек қазір соққы алмасты. Екі бұлғар ұлғап шеберді. Енді оң қабақ біраз кедергісін тудырып тұр. Үзіліс кезінде де көрдіңіздер. Барынша осы Райдың оң қабағына секундантта көбірек көңіл бөліп отырғанын. Өйткені енді мексикалық боксшы да қазір шаршайын деді. Өйткені енді мұхит асып келіп отырғаннан кейін жергілікті климатқа да әлі үйреніс алмай жатқан шығар, бірақ көріп отырсыздар, енді сырт елде жалпы бұған дейін Канадада ғана жұдырық тасқанын айтып өттік қой. Енді міне Орта Азия төрінде Қазақстанға келіп отырған Матиас сыр алдырар емес. Босаңдық танытса қарсыласын кешірмейтінін жақсы біледі қазақ боксшыларының. Сондықтан да міне белсенді
бірақ көптеген соққысы міне осы раундта ауа қармап қалып жатыр қазір Энерикенің. Енді міне қазір тисе тереке тимесе бұтаққа қолды оң солды сермеп жатыр ғой қазір. Басындағы жинақылық сауаттылық жоқ қазір мексикалық боксшыға. Енді міне Райда қазір қарсыласының жүйкесіне тиіп алып барып шабуылға шығуды жөн көретін секілді, бірақ өзі де енді қорғанысты ұмытпаған жоқ. Қабақ ісіп тұр әлі де, көз оң жақ көз жұмылып бара жатыр. Енді міне тұруға болмайды қазір. Енді алға Рай өзінің үйреншікті бұған дейінгі әдісі бойынша қарсыласықты алға итеріп жүріп бірінші нөмірде жұдырықтасады. Бұл енді Райдың оң жамбасына келеді. Енді міне көздеп жүр қазір оңтайлы сәтті бір жойқын соққысымен. Бірақ енді көздеп жүріп қана қоймай қорғанысты да ұмыт қалдырмаған жөн. Қазір енді алуан түрлі бокс қажет, яғни тек қана тура соққылар емес, апперкот соққылар. О, міне тамаша, әдемі. Әдемі қазір керемет тигізді соққысын. Осы қарқынын жоғалтпау керек енді міне. Дәл осындай соққылар қазір тиетін болса, мексикалық боксшында енді темір емес қой. Сыр беретін сәт туады сол кезде. Жекпе-жек таяқтайтын тамаша мүмкіндік бар. Міне уақыт өткен сайын байқап отырмыз, Рай ашылып келе жатқан секілді көрінеді. Әттең осы қабақ кедергісін тигізіп тұр, оң жақ қабақ. Алғашқы раундтарда баспен сүзісіп жүрген кезде сол қабаққа тигізіп алды. Оян деп отыр қазір бапкерлерді. Иә, есіңді жи, ертерек жекпе-жек тізгінін қолың ал деген ақыл кеңестерін беріп отыр. Көреміз енді қазір келесі 7-ші раундта қандай нәтиже шығарар. Итак, седьмой раунд. Ну, в шестом уже более-менее что-то стало у Сиджанова получаться. Поэтому вы слышите, как уже реагирует публика. Публика тоже уже понимает, что у Рай постепенно выравнивает бой. И сейчас очень важный момент настает. Сейчас настает как раз момент, когда мы ждем, что Сиджанов переломит ход этого поединка. И уже мексиканцу придется больше отбиваться, чем атаковать. Мексиканец в своем стиле по-прежнему старается в глухой защите подобраться к Сиджанову как можно ближе, навязать ему ближний бой. А Сиджанову нужно от этого стараться уходить, потому что в ближнем бою мексиканец его переигрывает. Снова идет обмен ударами. Сиджанов его пропускает, ну и сам уже начинает попадать. Устали оба боксера, все-таки седьмой раунд, как-никак. И видите, все чаще и чаще клинчуют они. Хороший левый боковой Сиджанова. И сейчас вот правый, к сожалению, не попал, когда мексиканец раскрылся. Сиджанов поймал его на этом, но не завершил атаку ударом. По корпусу работает мексиканец, потом на голову переходит. Сиджанов вяжет Энрикесу руки, мешает работать. И Энрикес показывает, что, мол, вот Сиджанов обнимает меня и не хочет боксировать. Сиджанов хочет, конечно, хочет, очень хочет победить в Алматы на глазах у казахстанской публики. Выиграть бой у очень сильного мексиканца. Мексиканец непобедимый. Он, как и Рай, еще ни одного боя не проиграл. Да,
Но снова мы видим удары мексиканца. Очень долго Рай готовит свою атаку. Но сколько-то он секунд уже стоит и не бьет. Заканчивается седьмой раунд. Пропускает Сейжана в самой концовке. И расходятся боксеры по углам в ожидании восьмого раунда. Сегізінші раунд Рай мен Хосе Энрике арасындағы жекпе-жектің жетінші раундтың да қалай өткенін көрдіңіздер. Жетінші раундта Рай аз ұрды, аз ұрған мен саз ұрды. Дегенмен соңғы раундтың соңғы секундтарын беріп қойды, сол өкінішті. Енді тағы да айтамыз, қазір қабақ кедергі жасауда. Енді байқап отырсаңыздар, бұрын бұндай соққыларды Рай жібермейтін бұған дейінгі жекпе-жектерінде. Ал қазір де көз біріншіден кедергісін жасап жатыр. Екіншіден де мексикалық боксшы бұған дейінгі қарсыластарымен әрине салыстыруға келмейді, оны мойындау керек. Тәжірибесі де жоғары және әбден ысылғаны көрініп тұр. Мексикалықтар көп жекпе-жегін, яғни осы күнге дейін 17 жекпе-жек өткізсе бұл спортшы, соның 16-сын өз елінде өткізген. Мексикалықтар негізгі жекпе-жектердің барлығын осы үлкен шаршылаңға шыққанша, үлкен ареналарға шыққанша өз елінде өткізіп, міне осылай тәжірибе жинақтайтыны белгілі. Канелода қазір 40 неше жекпе-жек өткізіп тастады, соның бір 30-дан аса жекпе-жегін өз елінде өткізген шығар. Қазір міне белден төмен ұрды дейді. Енді бұл да бір жағы айла тәсілі болуы мүмкін мексикалық боксшыны, өйткені шаршап бара жатқаннан кейін жекпе-жекті тоқтады, біраз демалып алудың да бұл түрі. Өйткені енді еңкейіп алып жүрсе белден төмен ұрмай қайдан ұрады мысалы, сондықтан басты көтеріп жүріп жұдырықтасу керек қой. Міне отырып демалып отыр қазір. Райға да енді қарап тұрмай қазір терең тыныс алып біраз есін жиып алу керек. Міне қапталда отырған жанкүйерлер де біраз айғайлап шулап қолдау көрсетті. Әттең осы балуаншылық залы лық толғанда қазір улап шулап рахатқа Райға біраз күш жігер беретіні анық еді. Өте жылдан көрдіңіздер ғой, міне ұрады бірден және бірден қорғанысты жауып үлгереді. Бұрыштан тұрмау керек қазір Арайға шаршылаң ортасына қарай шығып кеткен жөн. Бағана шаршылаң ортасына қарай алға бірінші нөмір болып жұдырықтасқанда, міне осында апперкот соққылары тағы да сол қолмен неге жасамасқа қазір. Міне мынандай соққыларды бұрын Арай жібермейтін, қазір біраз соққыларды дарытып алды. Ол тузенде қазір клиничке барған жігіттерді ажыратты. 8-ші раундта аяқталуға жақын бұл раунд. Енді текетірес минутты көбіне о міне тамаша, міне соңғы секундтарды осылай алып қалу керек қазір. Және алдағы екі раундта да дәл осылай жұмыс жасау керек. Енді тұрмау керек бұл жерде, қарсылас итеріп тастап неге. Иә, міне қазір Райдың екінші тынысы асылып жатқандай көрінеді. Енді лайым солай болғай. Енді басты төмен салбаса енді басқа не істейді.
әдемі. Мен аперкат соққыларды енді қазір арай қоса бастады. Я, бір қолды осылай тура соққы, осысын. Міне, я, осылай алуан түрлі соққыларды жаса көрек, қарсыласты есеңгірету үшін. Тура соққы, ектің астынан аперкат соққы, я. Алда 9-шы және 10-шы раундтар, чемпиондық раундтар дейміз ғой, міне осы 2 раундта қазір аянбай ақыр күшін сарқуға тура келеді. Бапкерлерді жанұшыра міне түсіндіруде қазір. Міне аперкотпен қалай ұру керектігін көрсетіп жатыр, иә, дәл солай. Посмотрите, как Сейджанов начинает заключить предпоследний 9-й раунд. Очень активно идет вперед. Мексиканец держится за затылок. Сейджанов в прошлом раунде получил устное замечание от рефери в ринге, поэтому нужно быть ему предельно аккуратным в подобных ситуациях. Да, очень сложный поединок для обоих боксеров. И для Энрикеса, и для Сейджанова. Пошел вперед Рай. Ну, вот то, что мы от него ждали 8 раундов, это вот таких активных действий. Ну, и пропускает в том числе. Но очень важно сейчас последние раунды, последние минуты провести активно и чисто. Чисто работать нужно. Видите, у рефери в ринге к мексиканцу тоже есть претензии. И пошел обмен в ближнем бою. Кто окажется точнее? Сложно сейчас боксерам выдерживать темп, поскольку силы уже на исходе. Очень часто приходится рефери в ринге останавливать бой. И в зале сейчас поддерживают Рая. Это родные стены, которые могут в решающий момент вдохновить боксера и помочь ему выиграть сложнейший бой. Снова обмен ударами. И тот, и другой боксер попадает и пропускают. В этом 9-м раунде нет ни у одного боксера явного преимущества, но очень много будет решать последние секунды раунда. Вяжут боксеры друг другу руки. Очень устали.
чаще бьет Сейджанов. Приглашает мексиканца к активным действиям. Ну, в общем, 9 раундов уже позади. И впереди 10 раунд, который и даст ответ на вопрос, кто же станет молодежным чемпионом мира по версии WBO в первом полусреднем весе. Наш Рай Сейджанов или мексиканец Хосе Масиас Энрикес. Соңғы раунд, шешуші раунд. Міне қазір Арайға қарсыласын алғашқы минуттардан қазір қыспақ қалуы тиіс. Нокдаун керек. Нокаут болмаса да қазір нокдаун керек. Өйткені жеңіске бастайтын жол сол біреу ғана нокдаун ғана. 9-ші раундтен де Райдың басымдылығы байқалды. 9-ші раунд Райдың енісінде десек те болады. Міне. Қазір енді мексикалық әрине тиімді клинишке барып уақыт өткізу. Өйткені алғашқы раундтардың қорытындысы бойынша жеңіске жетіп жатқанын сезеді, біледі ұпай санымен. Сондықтан да уақыттың өткені тиімді. Қолғап шешіліп кеткен екен қазір. Қайтадан міне. Қазір Райға жан жақтан ақыл кеңес айтады да қабақты көріп отырсыздар. Оң жақ қабақ мүлдем көзді жауып қалды. Ал бұл енді соққыны көп өткізіп алып жатудың бір себебі де сол. Сол қабақтың кесірінен көрмейде қалады қарсыластың соққысын. Уақыт сырғып өтіп жатыр. Уақыт сырғып өтіп жатыр. Өкінішті әрине, өйткені қазір Райға айқын басымдылық қажет осы чемпиондық раундтарда дейміз ғой. Бірақ асығуға да тағы болмайды, өйткені кез келген сәтте бір соққы бәрін шешіп кетуі де мүмкін. Оны енді Рай жақсы біледі. Міне мексикалық боксшы соны жете түсінетіндей. Райдың тарпа басталуына ешқандай мүмкіндік берер емес. Апперкат соққылар керек қазір. Әдемі әдемі керемет өткізді және тура соққылары дәл тиді. Міне енді қазір мексикалық боксшы бірден жүгіріп барып қапсыра құшақтап алды. Жоқ, керек жоқ бұндай клинштердің дәл қазір. Райға сытылып шығып кету керек енді бұл жерде. Бір минуттай ғана уақыт қалды жекпе-жектің аяқталуына. Боксшылар WBO тұжырымдамасы бойынша жастар арасындағы чемпиондық белбеуді сарапқа салуда. Райға қарағанда мексикалық боксшы әлдеқайда тәжірибелі, 17 жекпе-жек өткізді дегенді айттық. Ал бұл Райдың 10-ші жекпе-жегі. Салмақ қуып біраз күш жоғалтып алды дегенді айттық. Енді бұның бәрі әрине ақталу деп қабылдамаңыздар. Шындығы солай. Салмақ өлшеу рәсімінде болған азаматтардың айтуы бойынша Райда біраз артық салмақты болған екен. Сол салмақты қуу үшін біраз тер төкті тағы да қосымша Рай осы жарыс алдында. Ал салмақ қуалау ол қосымша күшті талап етеді. Сондықтан біраз күші сарқылған. Алғашқы раундтарда енді Рай қарсыласын мүмкін толықтай зерттеп үлгермеген де шығар. Дәл осылай жұдырықтасатынын мүмкін көрді ма көрмеді ма енді ол жағын біле алмадық. Дегенмен біраз сасып қалды, енді жасыратын жоқ Рай. Мүмкін қарсыласынан дәл сондай қарқынды шабылды, күшті шабылды күтпесе керек. Енді міне уақыт өте келе қазір қарсыласының қалай жұдырықтасатынын біліп алды. Дегенмен де Райдың өзі де шаршап қалды әрине. Қазір соққы қалмасты, өзі де соққы дәл тигізді, өзі де жіберіп алды.
мексикалық Хосен Рейке бір табан жақын тұр. Соңғы соққына Рай дәл бағыттады Сейтжанов. Бірақ мексикалық боксшы Хосе Энрике өзінің жеңісіне сенімді секілді. Осындай жекпе-жектер әрине, осындай қарсыластар біздің жігіттердің шеберлігін шыңдай түсетін анық. Ендеше Райға бұл үлкен сабақ болды. Сөз жоқ. Жеңсе де, жеңілсе де бұл кездесу үлкен сабақ. Әлемдік аренада шығу үшін дәл осындай мықтылармен айқасуға тас түйін дайын болу керек. Біздің боксшылар міне, оны қазір осы шаршылаңда жүрген Райдың өзі де жете түсінді. Және осы жекпе-жекті көріп отырған жас боксшылар да оғып біліп отыр. Осал қарсылас болмайтынын. Мұхиттың арғы бетінде әсіресе мексикалық стильдің де қандай екені міне біздің жігіттер небәрі 20-дан енді ғана асқан Рай түсініп бағуда. Рай да терезесі тең өнер көрсетті, қарсыласынан қаймыққан жоқ, алғын тұлды. Міне мексикалық боксшы қазір алғысын жаудырып ризашылығын білдіруде. Жігітші жұдырықтасқан қарсыласына жарайсыңды Райға айтсақ жарасады әбден. Ал мексикалық боксшының да мықтылығын мойындау керек біз. Енді қазылар қандай шешім қабылдарын кім білсін. Біздің болжам бойынша, біздің топшылауымызша, біздің көргеніміз, байқағанымыз мексикалық боксшы сәл ғана басым болды. Енді алғашқы раундтардың өз пайдасына шешті. Соңғы 8-ші, 9-ші, 10-ші раундтарда енді Рай тізгінді өз қолында ұстаған шығар, бірақ енді соққыларды жіберіп алу жағынан, соққы жұмсау жағынан мексикалық боксшы алда болды. Төрешілердің шешімін күтудеміз қазір. Ресми Арман Момонов жүргізуші бүгінгі кешті. Мексикалық боксшы камераға қарап қазір сөйлеп жатыр, сөйлеп жатыр. Көк туды ұстап тұрған Райдың бауыры Рахат сол жақта. Рахат өзі жұдырықтасқандай болған шығар. Иә, ағайындыларды да талай жекпе-жектен әңгімеге тартқанбыз. Дәл бауырларына қалай, бауырлар шаршылаңға шыққанда қандай күйде болатынын да естіген біз. Сондықтан Рахат қауымай болған жоқ, ал күтейік. After a 10-round boxing, we go to the judges' scorecard for decision. Judge 1, 95-94. Judge 2, 94-95. Judge 3, 94-95. Winner by split decision and new WBO US World Super Lightweight Champion. Please welcome, still undefeated, representing Blue Corner, Ахтубе, Казахстан, Рай Сейтжанов.